кете салайын. Аллахумма лакал хамду кама янбағи ли жалали ваджхика ва ли азими султаника дегенді пайғамбарымыз алейхиссаламның бір жамағат айтқан, періштелердің бүкілі жиналып, жаратылған бүкіл періште ананың сауабын жазамапты ғой, сауабын жазамапты. Содан жаңа Алла Тағаланың алдына барған кезде оны өзім берем деген екен да, жаңа несін. Соны енді өмірінде бір мәрте айтқан адам, өмірінде ол иншалла жәннат адам да, мақтауды, хамдыны да. Соны жаңа бір ұстаз айтып жатыр, Әлижан қары деген. Осы батаны істеп, е Алла, жұмысыма береке бер деймін, жұмысым берекелі болады. Жақсы келін деймін, жақсы келін келеді. Балдарым тәрбиесі жақсы болсын деймін, ол жақсы болады. Е Алла, дүние бер деймін, бәрі болып жатыр дейді ғой, осыны оқысам да. Соқса бұл тілге жеңіл екен, қараң. Аллахумма лакал хамд кама янбағи ли жалали ваджхика ва ли азими султаника да, қараң. Бұның есебін періштелер жазамайды. Аллахумма лакал хамду кама янбағи ли жалали ваджхика ва ли азими султаника. Алла Тағала осы немізді қабыл қылсын.